Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздерге картоп қосылған құймақтан дайындау жолын көрсетемін. Өзіме және өз отбасыма құймақ қатты ұнайды, сондықтан неше түрлі көкөністермен, жеміс-жидектермен дайындағанды ұнатамын. Менімен бірге дайындауға шақырамын. Ең бірінші блендердің ішіне картопты саламыз. Менде картоп шекі, яғни қайнатылмаған картоп, үстіне 2 жұмыртқаны саламын. Қант және тұз саламын, сосын бөлме температурасындағы сүтті құямын. Блендерден өткіземін, шамамен 4-5 минут аралығында блендерден өткізетін боламын. Менде картоп шекі, яғни қайнатылмаған қабығын ашып, жуып, шекіге қолдандым. Бөлек ыдысқа сұйық массаны құямыз, үстіне ұн салып араластырамыз. Бүкіл грамм мөлшерлерін барлығын описание бөлімінде жазып қоятын боламын және комментарияға да жазып қоятын боламын. Сосын сұйық майды құямыз, тағы да араластырамыз. Осымен біздің болашақ құймағымыз дайын болып қалды, енді қуырамыз. Қызып тұрған табада бір ожаудан құйып, шет жақтарына орналастырып шығамыз. Орташа отта 1 минуттай ұстаймыз, екінші бетіне аударамыз. 30 секунд аралығында ұстаймыз, осылайша барлық құймақтарды екі жағынан қуырып шығамыз. Бізде құймақ қалың болып шыққанмен өте дәмді болып шығады, ең бастысы жұмсақ болып шығады. Эксперимент жасаудан қорықпасаңыз, менің каналыма жазылып қойыңыз, менің рецептерімнің жартысы осындай неше түрлі қызықты жолдармен жасалынады. Құймақтар дайын болды, маған сеніп, менің видео рецептерімді қолданып жатқандарыңыз үшін алғысымды білдіремін. Сіздермен болған Гүлназ, келесіде кездескенше.